Баршаңызға сәлем. Бүгін біз балаларға өте қатты ұнайтын кішігірім тіске басар дайындайтын боламыз. Осындай әдемі өте дәмді болып шығады. Бізге қажетті заттар сосиска, картоп және де тіш шұқығыш ағаш қажет болады. Ендеше тіске басарымызды бастайық. Ең алдымен сосискаларымызды өз ыңғайларыңызға қарай турап аласыздар. Менде балдар кіші болғандықтан осылай кіші етіп турап алдым. Сіздер қалауыңызша үлкен шпажкаға жасасаңыздар да болады. Не болмаса дәл мен секілді тіс шұқығышқа дайындасаңыздар да болады. Сосискаларды дәл осылай кіші етіп турап аламыз барлығын түгелімен. Неке сосискаларды турап алдық, келесі картоптарымызды дөңгелек пішінді етіп, жұқа етіп турап аламыз. Дәл видеодағы етіп турап аламыз. Неке біздің сосискамыз бен картоптарымыз дайын болды. Енді бір тілім картобымыздың ортасына кіші бір тілім сосискамызды қойып, оны тіс шұқығыштың көмегімен қыстырып қоятын боламыз. Дәл видеода көрсетілгенде етіп барлығын жасап шығамыз. Дәл осылай үлкен шпажкаға шашлык секілді етіп жасасаңыздар да болады. Мінекей барлығын дайындап алдық, бұл кезде біздің майымыз қызып тұруы қажет. Алдын ала майды қыздырып қоямыз. Қызып тұрған майымызға дайындап қойған тіске басарларымызды, яғни картоп пен сосискамызды жақсылап қуырып пісіріп аламыз. Мінекей біздің тіске басарларымыз дайын, сіздер де дайындап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.